достар сәлем сіздерге жеңді қондырудың ең оңай тәсілін үйреткім келеді ол үшін бізге кез келген жеңіміздің әрине тігісін орындап аламыз және де жоғарғы жағынан міндетті түрде көмекші тігіс жүргіземіз көмекші тігіс бізге әдемі жеңді қондыру үшін қажет болады тек қана мына жоғарғы жағына яғни жеңнің басына жүргіземіз тігісті болашақ тігісіміздің жүретін жеріне жүргізуіміз керек яғни бір сантиметр көлемінде жиегі бойымен тігісті түйіндемейміз ашып қалдырамыз себебі бұл бізде көмекші тігіс бұны біз қазір жиыруымыз керек мінекей жай ғана осылай жүргіземіз және де енді осы жеңімізді мына үстіңгі бөлікке орналастыруымыз керек ол үшін оң жағына беттестіреміз жан тігісіне алып келеміз егер де конструкция бойынша сіздің тігісіңіз артқа жылжымаған болса жан тігісіне келеді кішкене күрделі конструкцияда бұл тігіс жылжуы мүмкін де екеуінің тігісі бір біріне келмеуі мүмкін ол бірақ көбіне пиджактарда сондай жоғарғы киімдерде болады мінекей мынандай центрін табамыз жеңнің центрін иыққа алып келеміз түйреп аламыз мінекей енді орналастырғанда мына жақтан бастап күктеп алған дұрыс болады сол кезде сіз мына жеңнің жоғарғы жағын қаншалықты отырғызу керектігін байқайсыз жеңді тіккен кезде үнемі көктеп тігіп үйреніңіздер сонда әдемі қондырылады жеңіңіз мінекей осылай әдемілеп ұстап всегда жең үлкен болады кең болады оны отырғызу керек міне мына жерден бастап төмен қарай тігіп айналып келеміз жаңағы көмекші тігісіміз арқылы әлі жиыратын боламыз бұл жерде де бір сантиметр көлемінде тігіп шығамыз егер де сізге қиын болса түзеп тігу алдын ала сызып алсаңыз болады өлшеп мінекей бір жағын қондырдық екінші жағын да дәл солай қондырып шығамыз мінекей алып келдік енді мына жоғарғы бөлігін жиыру арқылы сәл отырғызамыз міне осындай кішкене артықшылық болады егер де бұл фонарик болатын болса арнайы конструкциясы өзгертілген жең болса онда жиыруы молырақ болады ал егер де жай ғана жең болса онда жиыруы аздау болады және де бұл жиыру білінер білінбес болу керек тек қана отырғызу мақсатында мінекей көріп тұрғаныңыздай уже бізге келді формасы енді осыны жай ғана бізге тігіп ұстау қалады сіздерге анық көрінсін деп мінекей көмекші тігістің үстімен жүргізіп шығамыз мінекей бар болғаны осы өте жеңіл енді машинкамен осы жерден жүріп шығамыз мінекей кейін мына көмекші тігісті алып тастауға болады мінекей достар тігісті жүргіздік енді көктеген тігісімізді алып тастаймыз да ары қарай өңдеу әдісімізді жасаймыз ол бәлкім оверлоктау болуы мүмкін немесе бейклайсыз ба
Осылай кестілген қарапайым жемді қондырсаңыз болады. Бұл видеоның мақсаты. Неге осылай әдемі болады? Қарапайым жемді оңай әдісті қондыруды үйрету болған. Сіздерге ұнады деген ойдамын, пайдалы болсын. Бірге болған Керім қолөнер. Басқа да пайдалы видеоларымызды қарап, пайдаңызға жаратыңыз. Каналымыздың дамуы үшін лайк басып, комментарий жасап, достарыңызбен бөлісуге ұмытпаңыз.